2020 жылдың 1 қыркүйегіндегі президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жолдауының 7-ші экология және биологиялық әркелкілікті қорғау бөліміндегі өскелең ұрпаққа экологиялық тәрбие беру мақсатында мектеп үйірмелерінің экология тақырыбы бойынша оқушылардың жеткен жетістіктері, атап айтсақ, халықаралық деңгейдегі ғылыми жобалар, авторлық бағдарламалар және үйірме жұмыстарының топтамасын бір деңгейде үйлестіріп, виртуалды мұражайдың құрылуына негіз болды. Мұражайымыздың экологиялық білім атты бөлімінде мектеп мұғалімдерінің жазған еңбектерімен таныс боласыздар. Геоэкология және қоршаған орта авторлық бағдарламасы. Бұл бағдарлама қоршаған ортаны қорғауды, табиғатты аялауды, туған жер табиғатының алуан түрлілігіне арналған. Биотехнология авторлық бағдарламасы адамзатты түгел қамтитын проблемалармен және оларды шешу жолдарымен таныстырады. Жобалау технологиясы авторлық бағдарламасының мақсаты дүниежүзіндегі жаңалықтар мен дамуларды назарға алып, тиімдісін ұсыну. Геоэкология қолданбалы курсы адам бойындағы табиғатқа деген ізгілік қатынастарды қалыптастыруға көмектеседі. Жануарлар әлемі бөлімінде жануар сүйектерінен және терісінен оқушылардың өз қолдарымен жасалған бұйымдарын тамашалайсыздар. Теңіз жауқары ракушкадан коллекция, гипстен құйылып жасалған қоқиқаз. Ракушка теңіз жануарларының бір организмі. Жануар сүйегі асықтан жасалған домбыра. Ракушкадан жасалған пырақ және ханшайым. Қоржын иірілген жүннен тоқылған үй бұйымы. Өсімдіктер әлемі атты бөлімде оқушылардың өсімдіктен жасаған бұйымдармен таныс боласыздар. Кендір жіптен жасалған қуыршақ пен қоян. Кендір талшықтарынан мата, арқан, жіп өндіретін көп жылдық жабайы шөптесін өсімдік. Кендір жіптен жасалған диірмен. Ағаштан ойылып жасалған ұлттық табақтар. Шырша жаңғағынан жасалған себеттер. Және ағаштан жасалған үйлер сіздердің назарларыңызда. Білім сапасын бағалау үшін оқушылардың оқу жетістіктерін бағалау мен олардың белгіленген стандартқа сәйкестілігі пайдаланылады. Шындығында білім сапасы оқушылардың оқу жетістіктерін бағалау арқылы белгіленеді. Яғни бағалау білім сапасын басқарудағы негізгі критерий. Оқушы жетістіктері ұғымы білімнің құндылығы мен мақсатына және оның мазмұнына өзара байланысты. Оқушылардың оқу жетістіктерінің өлшеуіштерін анықтау үшін немесе бағалау үшін диагностикалау қажет. Диагностикалық іс-әрекет бақылауды, тексеруді, бағалауды қамтиды. Диагностикаланатын мақсаттар мен оқыту нәтижелерінің тепе-теңдігі оқыту сапасының критерийі, ал оның көрсеткіші оқушылардың оқу материалын меңгерудің белгілі бір деңгейіне жетуі болып табылады. Макеттер бөліміндегі қалдықтарды сұрыптау макеті. Бұл макеттің мақсаты тұрмыстағы қалдықтарды қайта сұрыптау арқылы оларға екінші өмір сыйлау. Онда материалына қарай 4 сұрыптау бөлімі жоспарланған: қағаз, металл, пластикалық бөтелке және шыны бөтелке. Екінші макетіміз топырақтың экологиялық проблемалар және оларды қорғау тақырыбындағы Қарсыбеков Арсеннің ғылыми жобасы. Жобаның мақсаты топырақ тарау бойынша теориялық алған білімді практикада дәлелдей отырып топырақ қабаттарын зерттеу және қорғау. Ораз Нұрханның баламалы энергия ғылыми жобасының мақсаты баламалы энергияны күннен, желден, судан, биогаз арқылы алу жолдарын зерттеп, өз туған жерімізге таза жолмен алынған энергия көзін ұсыну. Садықбай Амираның ақылды үй ғылыми жобасының мақсаты Қазақстанның географиялық және климаттық жағдайына төзімді әрі экологиялық таза үйді жобалап салу. Серікбай Әлібейдің туған жердің суын зерттеу және қорғау ғылыми жобаларының мақсаты жер ғаламшарының су қабаты туралы ғалымдардың ұсынылған мағлұматтарын оқып білу және зерттеу.
Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Жасыл ел бағдарламасы аясында мектебімізде жасанды оранжереясы бой көтерді. Оранжереямызды ашудағы басты мақсатымыз оқушылардың экологиялық сауаттылығын арттыру, мектебіміздің көркем эстетикалық көрінісін бейнелеу, оқушыларды табиғатқа жақын тарту болып табылады. Бұл жасанды оранжереяда оқушылар Қазақстанда өспейтін экзотикалық және тропикалық өсімдіктермен таныса алады. Табиғат – ол өсімдік. Өсімдік бұл жасыл желек, көк майса құрақ, қызыл-жасыл гүлдер. Өсімдік ашыққанда тамақ, шөлдегенде сусын, ыстықта көлеңке сая, суықта пана, ауырғанда дәрі, ренжігенде қуантатын табиғаттың сұлу көркі гүл. Келесі бөлім – экопост. Экопосттың басты мақсаты оқушыларға тұрмыстағы қалдықтарды қайта сұрыптау арқылы оларға екінші өмір сыйлауға болатынын түсіндіру. Оқушылар жас химик үйірмесі арқылы жан-жағымызды таза ұстау үшін дамыған мемлекеттер тәжірибесін ұстанып, іс-шаралар жасаумен таныстыру. Бүгінгі таңда Шу қаламызда Дінмұхамед Қонаев көшесінің бойында қалдықтарды қабылдау пункті орналасқан, алайда пунктте келіп өткізетін адамдар саны саусақпен санарлықтай. Осы мақсатта біз қалдықтарды қайта өңдейтін зауыттың макетін, бизнес жоспарларын әзірлеудеміз. Метеорологиялық станция алаңында орнатылған құрылғылардың негізгі міндеті метеорологиялық құбылыстарды белгілі бір мерзім ішінде анықтау. Алғашқы мұндай станциялар 18 ғасырда пайда болып, жеке ғалымдар, ғылыми қоғамдар ауа райына бақылау жүргізе бастады. Біздің метеорологиялық алаңда термометрлі және гидрометрлі үйшік, жел бағытын өлшейтін аспап, жаңбыр өлшеуіш, топырақ термометрлері орнатылған. 2019 жылдың 17 маусымында мектебіміздің екінші қабатында жерлесіміз геоақпараттық жүйелер технологиясы бойынша әлемдік деңгейде танымал болған академик Оңғарбек Әліпбеке атындағы геоақпараттық жүйе орталығы ашылды. Қазақстан бойынша мектепте ең алғашқы геоақпараттық жүйе орталығын ашу үшін академик Оңғарбек Әліпбеке ағамыз біздің мектепті таңдады. Бұл біздің мектептің ұстаздары мен оқушыларын, ата-аналарын қуаныш пен мақтаныш сезімдеріне бөледі. Ашылу салтанатына аудан, қала әкімдері, газет редактор мен тілшілер, қала, аудан мектептерінің директорлары қызығушылық танытып қатысты. Мектебімізде жас эколог, жас химик, жас географ, ғылыми жоба негіздері, мәдени мұра, мәдени туризм, жас жігер, робототехника, ритмика, жас биолог, саз әлемі үйірмелері жұмыс жасайды. Үйірме кабинетіне оқу жабдықтары, оқушылар мен мұғалімдерге арналған жұмыс орындары, оқу жабдықтарын сақтауға арналған сөрелер кіреді. Үйірме кабинетінде сабақтар ғана емес, сонымен қатар сыныптан тыс іс-шаралар өткізіледі. Сонымен қатар экологиялық бағыттағы үйірме сабақтарын ұйымдастыруда стендтердің атқаратын рөлі маңызды. Стендке назар аударсаңыздар, Қазақстан қорықтар картасы. Мұндағы мәліметтерді сабақ барысында оқушылар тиімді қолданады.